көкке қарап жылай береді. Шайтанның баласын асырап алған атамнан баласын беруді сұраған күн. Ертеңінде түнде ғана ойнап отырған әкемнің 9 жастағы қарындасы таңертең қатты ауырып тұрады. Не болғаны түсініксіз. Телден қалып көзін ашпайды. Науқастанған баланы қараған молда да, емші де нақты ештеңе айта алмады. Бала кезімде әкем өзінің әкесінің, яғни менің атамның басынан өткен оқиғаны айтып берген еді. Есейе келе сол оқиға жайлы талай рет ойландым. Бірақ болған оқиғаға ешқандай түсінік таба алмадым. Сол оқиғаға қатысты әлі күнге дейін түсінік таба алар емеспін. Атамның басынан өткен сол оқиғаны бүгін Қызық ТВ-дің қазақша мистика айдарының көрермендеріне баяндап бөлісуді жөн көрдім. Егер сондай оқиғалар туралы естіген кісілер болса, ойларымен бөлісер деп үміттенемін. 8-ші сыныпта оқып жүргенде атам қайтыс болды. Негізі ол кісі өмірінің соңғы сәтіне дейін ширақ жүрді. Үнемі белдігінде қынапқа салынған пышағы жүретін. Ал кейде өз-өзімен сөйлесіп, дауыс көтеріп ұрсып кететін. Кіммен? Неге ұрсып жатқанын да біз білмейтінбіз. Ондай кездерде атамның жанына жақындауға қорқатынбыз. Өйткені, кейгейде біреулермен қырық пышақ болып ұрсып, тіпті белбеуіндегі тағы отырған пышақты суырып алып, енді ешқайсын бермеймін деп бізге көрінбейтін әлде біреулерге тұра ұмтылатын. Әлден уақытта барып басылатын. Әкемнің айтуынша, атам ондай күйге 60-шы жылдарда тап болған. Атамның сондай күйге тап болғаны жайлы әкем айтқан мына әңгіме бар. Соны баяндайын. Бір күн атам кеш болып қалған мезгілде көрші ауылдан келе жатады. Ауылға жақындап қалған жол бойында отырған шамасы 4-5-тердегі қыз баланы көреді. Адасып кеткен болар деп атам, кімнің баласы екен, мұнда қайдан жүрген сұрайды. Бірақ қыз бала жауап бермейді. Эх, байғыс бала мылқау екен ғой. Мына жерде қасқыр тартып кетер. Ата-анасы деп жүрген шығар. Ауылға барған соң ата-анасы да табылар деген оймен адам қызды атына мінгестіріп үйіне алып келеді. Үйге жеткенде қызды аттан түсірейін деп қараса, әлгі қыз жоқ. Алғашында жолда түсіп қалды екен деп ойлайды. Бірақ қыз аттан құлап жатса сезер еді ғой. Демек, мұның бір құпиясы болғаны. Атамның бойын үрей билей бастайды. Калимасын қайтарып, аптығын басып жан жағына қарайды. Ешкім көрінбейді. Сосын үйге кіреді. Үйге кірген соң да атамның бойындағы үрей тарқамады. Бір жағдайдың болған сезгені жем не болған сұрайды. Атам болған жағдайды айтып береді. Ертеңінде түнде ғана ойнап отырған әкемнің 9 жастағы қарындасы таңертең қатты ауырып тұрады. Не болғаны түсініксіз. Телден қалып, көзін ашпай қойды. Науқастанған баланы қараған молда да, емші де нақты ештеңе айта алмады. Жасаған ем-домдарының да көмегі болмайды. Атам мен әжемнің Алладан тілектілеуден басқа амалдары қалмады. Кеш болғанда кенет атам өз-өзімен сөйлесіп, бермеймін деп жылай бастайды. Атамның мына күйін көріп қорқып кеткен әжем үйге туыстарды шақыртады. Үйге келген үлкен кісілер қызының ауырғаны жанына батқан болар деп пайымдайды. Басу айтып сабырға шақырады. Бірақ атам олардың сөзіне көңіл аудармастан бермеймін деп көкке қарап жылай берді. Әлден уақытта атам жылауын тоқтатады. Өз-өзіне келеді. Үлкендердің не болды деген сауалына бір дауыс қызыңды бер деп сұрап қоймай жатыр дейді. Сонда молда тұрып, бұл шайтанның әрекеті. Айтқандарына көнбе. Бердім деп айтушы болма. Егер бердім деп айтсаң, қызыңнан айырылып қаласың дейді. Бұл жағдай 3 күн қайталанды. Кеш басталысымен атам бермеймін деп жылай бастайды. Туыстары қасына жиналып, бермеймін де деп атама қолдау көрсетіп отырады. Қатты шаршаған атам 4-ші күні кеш батарда ұйықтап кетеді. Бір кезде қасында отырған туыстары атамның ұйықтап жатып бердім деген сөзін естіп қалады. Туыстар атамды жұлқылап оятып, бермеймін де деп айт дейді. Атам өң мен түстің арасында не болғанын білмей отырғанда, анада жерде ауырып ессіз жатқан қызды уһ деп күрсініп, жан тәсілім етеді. Әжемнің қыз майлап жылағанын көрген атам, баласынан айырып қалғанын кеш біледі. Жалма-жан бермеймін деп айғай салады. Бірақ атам кешіккен еді. Сол кезде 4 күннен бері құлағына келіп жатқан қызыңды бер деген дауыста тоқтайды. Қызы қайтыс болған соң арадан 4-5 жыл өткенде атам тағы да өз-өзімен сөйлеседі. Енді ешқайсысын бермеймін деп
өзінен басқасының көзіне көрінбейтін белгісіз біреулермен ұрса бастайды. Ондай жағдай айына, кейде 2-3 айда қайталанып отырады. Кейін белгілі болғандай, құлағына балаларының біреуін бер деген дауыс қайта-қайта естілерден 5-6 бұрын, баяғы жол бойында кез болып, кенет ғайып болған 4-5 жасар қыз атамның түсіне кіреді. Түсінде сол қыз атамнан қайтыс болған қызмен ойнап жүр екен. Сол түсті көрген соң көп ұзамай, адамнан баласының біреуін беруді сұраған дауыс қайта естіле бастапты. Адам қынаптан пышағын суырып алып ұмтылғанда жаңағы дауыс саптылады екен. Сол себепті адам үнемі белдігіне қынға салынған пышағын тағып жүретін болған көрінеді. Есегенде, адама жол бойында жолыққан қыз бала кім болды екен? Адамнан баласын беруді сұраған кім? Жол бойында жолыққан кішкентай қыз, бала мен адамның ғана құлағына естілетін дауыстың арасында қандай байланыс бар? Байланыс болса ол қандай байланыс? Егер атам ұйықтап жатып берем демесе, өз қызы тірі қалар ма еді? Қызының науқасқа шалдығуына адамның атына мінгесіп, үйінен келген қыз баласының қатысы бар ма? Санама осы сияқты талай сұрақтар келеді. Бірақ ешбіріне нақты, дәлелді жауап таба алмай қойдым. Бір білерім, қандай да бір тылсым құдіреттің бар болғаны. Бірақ ол қандай тылсым күш? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.